Биыл елімізде ÖБТ-дан екі өрен ең жоғары 140 балл жинады. Соның бірі Астана іргесіндегі Рахымжан Қошқарбаев атындағы нөмірі 1-ші мектептің түлегі Айым Ержанова. Көп балалы отбасынан шыққан Айым алтын белгі иегері. Оқуда озат атанған ол өнермен де өзгелерді тәнті етіп жүр. Тақырыпты тілшіміз оқытырады. Бұл мектепке тарыдай болып кірген Айым үлкен өмірге қанат қақты. Зерек қыз Алтын Ұя мектебінің мақтаншы. Оны үнемі алға жетелеген таудай талабы. Айым үздік оқып қана қоймай, ÖБТ-дан 140 балл жинап, айдаспанға шығарды. Осылайша мұғалімдердің ғана емес, мұқым елді сүйсінтті. Десе де мұндай жетістіктің түбі тынымсыз еңбек, 2 жыл жатпай тұрма тест жаттап, кітап жастанып дайындалған оның міне жұлдызы жанды. Жалпы негізімен өзімді моральды тұрғыда дайындап кірдім деп айтсам болады, себебі осы 2 жыл дайындығымды мен қазір ғана көрсете аламын. Қанша дайындалдым, тек ұпаймен ғана есептеледі ғой, қаншалықты дайындалғанмын енді. Соны дәлелдеу керек болды, басқаға емес өзіме. 133 балдан бастадым. Осы қаңтар айында, ары қарай наурыз айында 133 балл алдым. Одан кейін бірінші БТ-да 136, екіншісінде 140 алдым. Гүлдариға Исина шәкіртінің әр жетістігіне куә. Сондықтан бұл жолы да Айымның айының оңынан туарына еш күмәні болмаған. Әсіресе қазақ тілі мен әдебиетіне жүйріктейді. Тіпті Абайдың 30, Мұқағалидың 50 өлеңін мүдірмей жатқа соғады. Жүсіпбек атамыз айтады ғой, іздесең табасың, еңбектен сен жетесің деген. Абай кімнің Айым өте көп ізденді. Ол бала биылғы 11-ші сыныптың өзінде де ÖБТ-ға дайындалып жүрсе де, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жүрсе де, өзінің сол ізденімпаздығын тоқтатқан жоқ. Қазақ әдебиеті пәні бойынша ғылыми жобалар байқауына шешендік сөздер, оның сөйлеу мәдениетіндегі құндылығы деген тақырыпта керемет ғылыми жоба қорғап шықты. Облыс бойынша 2-ші орын алды. Оқуда озат жас өнерден де қара жаяу емес. 5 жыл музыка мектебінде тәлім алды. Жарыстардан үнемі жүлдемен оралатын қаршадай қыз қасиетті қара домбыраны еркін меңгерген. Айым ÖБТ-дан ең жоғары балл жинаған еліміздегі екі өреннің бірі. Оған міндетті пәндермен IELTS қорытындысы бойынша қол жеткізді. Жуырда ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек талапты жасты жеке қабылдап құттықтауын жеткізген. Тұңғышының топ жарарын ана жүрегі сезіпті. Көп балалы отбасында Айымның ізін жалғап сіңілісі де оқу озат атанған. Мен НТ-ға кеттім деп, солай ÖБТ-ға кеттім деп кетті да, 1 сағаттың ішінде звондады, сағат 10-ның кезінде таңертең. 9-да басталған ендісі. Мама, мен 140 балл алдым деп. Сол уақытта өте күтпеген жағдай емес енді, күттік, бірақ сондай бір керемет сезім болды енді. Біз өзіміз көп балалы отбасы, биыл ғана кішкентайымыз дүниеге келген, соны қарасып көмектесті маған. Айым өте сондай мектепке де үлгерді. Ағылшын тілін жетік білетін жеткіншек екі шет тілі мамандығы бойынша еліміздегі жоғарғы оқу орындарының біріне құжат тапсырды. Арманы айқын, мақсаты биік, Абай айтпақшы дүниенің кетігіне кірпіш болып қаланып, ел үшін қызмет еткісі келеді. Назерке Тоғжан, Арыстанбек Оспанов, 24 кз.